Атыраудағы перинаталды орталықта болған тоңазытқыштағы сәби өліміне қатысты сұмдық жағдайдан кейін бірде-бір дәрігер жұмыстан қуылған жоқ. Осылай деген облыс әкімі Нұрлан Ноғаев қызметтен кетпеуін өтініп, төрт дәрігерді райынан қайтардық деп отыр. Қазір перинаталды орталық штаттық режимде жұмысын жалғастырып жатыр. Тергеу әлі аяқталмағандықтан өңір басшысы қылмыстық істің мән-жайын ашып айтпады. Өңірдің әлеуметтік экономикалық жетістігін бөлісуге келген Атырау облысы әкіміне журналистер соңғы уақытта елді селт еткізген перинаталды орталықтағы жағдайдың мән-жайын толыққанды айтып беруді өтінді. Әкімнің сөзінше орталықтың бір қабаты ғана санитарлық нормаларға сәйкес келмейді деген соң сол жердегі жүкті әйелдерді қалалық ауруханаларға орналастырдық дейді. Ал перзентхананың өз басы штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Перинаталдық орталық жабылмайды. Ол қажетті деңгейде өзінің жұмысын жасап жатыр. Ал сіз атап өткен сұрағыңыз, ол қылмыстық істің аясында жүріп атқан шаралар, әріптесіңізге айтқандай, соның аяқталуын күтейік. Ноғаев мырза тұрғындармен кері байланысты мықтап қолға алған сыңайлы. Күнделікті телеграм чатына түсіп жатқан сауалдарға дереу әрі қысқа мерзімде жауап беруге тырысып жатырмыз дейді. Чат каналына әзірге 13 мың тұрғын тіркеліп, онлайн түрдегі мыңдаған ұсыныс арыздарын жаудыруда. Облыс әкімдігінің Facebook және Instagram әлеуметтік желідегі парақшаларында тікелей эфир ұйымдастыру бұлда бізде жүйеге енді. Облыста бақытты отбасы аясында 51 адамға үй берілсе, көпбалалы 96 жанұя баспаналы болған. Ал өңірдегі жобалардың ең іргелісі Атырау-Астрахань тас жолының құрылысы қызу жүріп жатыр. 277 шақырымдық жол 2022 жылы толық аяқталып, пайдалануға беріледі деп күтілуде. Айжан Оралбекқызы, Нуркен Тоқмурзин, Информбюро, Нұр-Султан.